Қыздар, мінекей мен кішкене тоқтым. Енді бұл жерде 3-4 сантиметр болмайды, бір 2,5-2 сантиметрдей болады. Енді ары қарай тоқуды жалғастырамыз. Қазір мен сіздерге балақты екі жағынан тігуді көрсетемін. Крючок пен иненің жұмыс істейтін кезегі келді. Ине жоқтар, тоқыманың инесі жоқтар, крючокпен тігеміз. Ине болса, онда инемен тіккен қолайлы. Мен екеуімен де қалай тігетінін көрсетемін. Бірінші теріс қаратып аламыз. Мінекей басында тоқуды бастаған кезінде бізде жіп қалған еді ғой, осы жіпке инені өткізіп аламыз. Инені өткізіп алдық, енді ары қарай тігеміз. Теріс жағынан қаратып аламыз да, мінекей. Комбинезон кішкене ауырлап кетті. Енді қазір ыңғайсыз, тоқығанға да тіккенге де. Камераның алдында отырғаннан кейін тіпті ыңғайсыз. Қазір қаралаңыздар. Мынаны кішкене бет тартамыз да. Мінекей мыналарға кромочный петля болған еді ғой, сол кромочный петлялар мына мінекей. Осылай көрініп тұрған. Кромочный петлядан бірінші өзінен өткіземіз, қатты тартпаймыз. Одан кейін екінші жақтың мінекей мынау. Бұл жерде кромочный, осыған өткіземіз. Қою ыңғайсыз болды ғой. Енді так. Мінекей мына біріншіден өткіздік, енді екіншіден өткіземіз. Міне, екінші. Мына жақтан осы екіншісінен. Жоқ, біріншіге саламыз. Сол кезде дұрыстап тартылады. Мінекей біріншіге салдық та, екіншіден өткіземіз. Мына жақта сол қайтадан манағы өткізген екіншіге. Осылай тіксе, мынау әдемі жаңа тартылып жақсы тігіледі. Кішкене тартып қою керек. Мінекей келесіге өткіземіз. Үшіншіге өткізіп, мына жақтағы екіншіге қайтадан апарамыз да, сол екіншіден үшке кіргіземіз. Сөйтіп, мына жақтағы үшке апарамыз. Сол кезде теңеседі. Жаңа үшке өткізеді екенбіз ғой, мен екіге қайтадан өткізіп қойыппын, мінекей. Бұлай қатар тұрған кіргізіп жаңағы тіккен сияқты ғой. Бірақ бұл жерлерде жаңағы петляларға кіргіземіз да, өйткені бұлайынша тіге берсек бірдей болмайды. Сондықтан петляға кіреді. Мен мына арттан бір бұлай кері кіргізіп атқан себебім, сол арт жағында кері бір кіргізіп, қайтадан сол осы үшінші қатармен бірдей тұрғаннан жіберсең, кішкене тігілген кезде арасы ашылмай түзу тігіледі. Қыздар, осылайша. Так. Мына жақтың бәрін тігіп келеміз да, мына ауға жетпей тоқтаймыз бірақ. Ауға сәл жетпей, мінекей мына жерлерден тоқтаймыз да, бірақ осы жерге дейін тігесіздер, ауға жеткізбей ақ. Мына где-то осы жерлерден тоқтаңыздар, сосын ары қарай екінші аяқты тігеміз. Екінші аяқты тігіп болғаннан кейін барып ауды жалғаймыз. Сол мынаны тігіп мына жерге келген кезінде тоқтаймыз. Қыздар, мінекей теріс жағынан көрсетейін. Бірінші балақты
тігілді. Енді екінші балақты тігеміз. Тура солай. Мінекей мана тоқуды бастаған кезде, набирать еткен кезінде петли ұзыннан қалдырыңыздар дегенім, артық қалдырыңыз дегенім осы тігуге керек болады. Егер тігуге мынадай қалмаған болса, жіпті жалғайсыздар да әрі қарай тіге бересіздер. Жетпей қалған жеріне қарай. Кіргізіп аламыз да, бұл жақтан да солай тігуді бастаймыз. Жіптің өзінің тұрған жағында, мына жіпті кішкене бет тартсаңыздар, мынау ашылады өзі. Соңғы мінекей мынау неге ғой, осыған кіргізесіздер. Мінекей. Кіргеннен кейін қатты тартпайсыздар, осы кіргізіп аласыздар да. Енді екінші жақтықын істейміз. Мінекей мынау бас. Осылай кіргізгеннен кейін екінші петляға кіргіземіз да, бірақ екінші петляны мына жақта бірінші петляға өткіземіз. Сол кезде жаңағы плотно тігіледі. Сосын міне екіншісіне өткізесіз да, бірақ бұл жағында екіге өткіземіз. Өйткені мына жақтан бірге өткізіп екіден алғаннан кейін екінің өзіне қайтарып алып келеміз. Мінекей үшке, үшінші петляға да солай саламыз да, екіге, мынау үш қой, бізде үшке емес, жаңағы тоқылып кеткен екіге өткіземіз бұл бетінен. Сөйтіп үш пен үшті біріктіреміз. Мінекей қыздар, осылай тігуді жалғастыра бересіздер. Кішкене тартып қоясыздар да, тігуді жалғастыра бересіздер. Тура осылай жаңағы балақтың ауына дейін екінші аяқты тіккеніміздей, мінекей мына екінші аяқты тіккенде осы жерге дейін тігеміз да, сол жерде жолығатын боламыз. Сұрақтарыңыз болса, онда міндетті түрде комментарийда қойыңыздар, мен жауап берем, болмаса WhatsApp-қа жазасыздар, мен жауап беремін. Қыздар, мінекей екі балақты да тігіп болдым. Енді егер ұл балаға тоқып жатқан болсаңыздар, онда мінекей мына сол аяқтағы планка үстінде тұрады. Егер де қызға тоқып жатқан болсаңыздар, онда мынау оң аяқтағы планка мінекей мына жер үстінде тұрады да. Біз қазір мына жерді тігуіміз керек. Осылайынан жалғап тігеміз. Мына үстінде тұратын болғандықтан бірінші біз мына сол аяқтағын тігеміз. Оны қалай тігеміз, қазір тағы көрсетемін. Мінекей біз комбинезонның мына жеріне келдік қой. Мына жерлерде жалғап тікілген ғой. Тура осылай жалғап тігуіміз керек болады. Мына жерді. Қыздар, мына теріс жағынан тіккен едік қой. Сол тіккен жіп менде жете ме? Егер жететін болса, әрі қарай тігіп кетесіздер. Мінекей жететін болса, мына жерді былайынан тігіп кетесіздер да, сырт жағына қарай қаратып. Жетеді деп ойлаймын.